Салтанат Еспосынованың жасы 31-де, бойжеткен осыдан 22 жыл бұрын көлік апатынан зардап шегіп, қоларбаға таңылған. Бірінші топ мүгедегі, қайғылы жағдайдан соң қоғамнан жасқанған кейіпкеріміз үйінде отырып, қолөнерге бет бұрады. Ал қазір бір емес, жүздеген сәндік қолданбалы дүниенің авторы. Қайырымдылық шараға арнайы бұрылған шебер арнамыздың көрермендер алдында еңбек туындыларын тышымды жасаудағы құпиясын ашты. Бұл менің махаббатпен жасалған жұмыстарымның бірі. Әр моншағын сымға өткізіп, тізіп, гүлдер жасаймыз, жапырақтарын жасаймыз. Сөйтіп, бұны әлеме сымға байлап, формасын келтіріп гүлді. Сөйтіп, бұны гипспен, кисточкамен гипспен жағысап, сөйтіп, сұртын әдемлеп жылтыратып, лак жағамын. Және бағасы бұларын әр түрлі нақты баға қой алмай. Енді бұл 7000 тұрады. Шымкенттегі кең баба саябағында өрбіген қайырымдылық көрме жәрмеңкеге келушілер де аз болған жоқ. Қолөнер туындыларымен танысып, сатып алушы тұрғындардың қарасы қалың. Қолмен істеген қазір мынау көзілдірік салатын бұйымды маған ұнады. Және де оларға қолдау көрсету мақсатында алып отырмын. Қолөнершілер де өз кезегінде көпшілікке шеберлік сабақтарын ұсынып, әкелген ерекше еңбектерінің жасалу жолын көрсетті. Ал шарапаты мол шараны ұйымдастырушы тарап, облыстық білім басқармасы басшылығының айтуынша, игі жобаға жүздеген шебер қатысуға ниет білдірген. Бір ерекшелігі ол балалар өнерге бейім, өнерге жақын болып келеді. Сол үшін өздерінің заттарын қазір сатып үйрету. Ол үлкен пайда таппаса да дәл қазір, бірақ сатып үйретудің өзі тәрбие. Выставка қойылған зат сатылады, біз жаңа спонсорлар көбісі шақырып, сатып алуға насихаттадық. Одан түскен ақшаның барлығы сол мүмкіндігі шектеулі балалардың, үлкен кісілердің қажеттілігіне жаратылатын болады. Айта өтетін ақпарат, күнгейде жеңіске бірге атты қайырымдылық жобасы тұңғыш рет қолға алынып отыр. Игі бастамаға мүмкіндігі шектеулі 50 шебер қатысты. Мөлдір Бекеева, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфулина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.